Қазақстандық ірі авто өнеркәсіптердің бірі GM Өзбекстан компаниясымен өзара келісім шарт жасасты. Яғни биыл оның аясында елімізде 16 мың дана автомобиль шығарылады деп күтілуде. Оның жартысынан астамы экспортқа тымыды елдеріне шығарылады, ал қалғаны ішкі нарықта сатылатын болады. Ассаламу алейкум, эфирде Драйв. Бүгін осы тақырыпты қаузаймыз. Қазақстандық тараппен бірлесе жұмыс істеуге уағдаласқан GM Өзбекстан компаниясы Орталық Азиядағы ең ірі кәсіпорындардың бірі. Оның өндірістік қуаты жылына 250 мың дана көлікті құрайды. Шығарылған автомобильдер бүгінде ТМД елдерінен басқа Ауғанстан, Пакистан және Грузия секілді мемлекеттерге де жөнелтіледі. Қазіргі таңда өндірістік үш алаңда 10 түрлі модель құрастырылады. Оның ішінде Ravon R3 секілді үлгі де бар. Дәл осы модель Қазақстан да жиналатын болады. Работа, конечно, была проведена действительно большая. Келісім шарт мәселесі бойынша шын мәнінде зор жұмыс атқарылды. Біз GM Өзбекстан компаниясымен әріптестікті 2016 жылы орнаттық, ал 2017 жылы нақты қадамдар жасалды. Бұл өндірістің өнімдері біздің елде жақсы сатылды. Мәселен, Қостанайдағы автозауытта Ravon R3 модельдері жиналды. Десе де 2018 жылы Өзбекстан тарапы өндіріс қарқынын сәл бәсеңдетті. Салдарынан Қазақстан, Украина, Тәжікстан, Қырғызстан және Ресей елдеріне экспорт сәл тежелді. И Таджикистан, и Киргизию, и, в общем, и в Россию в том числе. Өндіріс қарқынының бәсеңдеуіне Ravon R3 модельдерінің бағасын қайта қарау мәселесі тежеу болды. Ал Өзбекстан тарапының жаңа есеп қисап жасауы белгілі уақыт алды. Бағаның бәрі нақтыланғаннан кейін әріптестікті қайта жаңғырту туралы шешім қабылданды. Модель вот эту Ravon R3, которая больше всего продается по рынку. Ravon R3 модельдері нарықта жоғарғы сұранысқа ие. Сондықтан біз GM компаниясына бұдан бұрынғы жылдары бізде шыққан дайын өнімдерді Ресейге тікелей экспорттау туралы өтініш білдірген едік. Алайда бұл мәселе өз шешімін таппады. Жаңа келісім бойынша енді біз Қазақстанда 16 мың дана көлік шығаратын болдық. Оның 6 мыңы ішкі нарықта саудаланады. Ал 10 000 автомобиль Ресей Федерациясына экспортталады. 6 000 автомобилей подписано для рынка Казахстана, для внутреннего рынка, и 10 000 для рынка Российской Федерации. Қазақстандық Ravon R3 модельдері ресейлік нарықта алдағы 2 ай ішінде сатыла бастайды. Бастапқыда 10 000 данасы экспортталады деп жоспарланғанымен, сұраныс зор болса, бұл көлем тағы ұлғайтылады деп күтіледі. Қазақстандық компания Ravon-дарда Қырғызстан мен Тәжікстанға да экспорттауды көздеп отыр. Қостанайлық зауытта қазір тәжірибелі мамандарды іріктеу және құрастыру алаңдарын кеңейту жұмыстары жүріп жатыр. Мамандардың сөзінше, бұл іс қосымша инвестиция ларда қажет етпейді. Мы, конечно, проводили детальное позиционирование рынка, исследование рынка. Біз өзбекстандық ішкі және сыртқы нарықтарды жіті зерттедік. Бағаның сәл өскеніне қарамастан, сұраныс зор екенін анықтадық. Осы ретте өндіріс қарқынын ұлғайтып, тұтынушылардың талабын толық орындауға бел будық. Жоба сәтті жүзеге асады деген ойдамыз. Но мы все-таки надеемся, что спрос будет хороший на эту машину. Жаңа келісім нәтижесінде Қостанайлық зауыт конвейерінен жыл соңына дейін 35 000 дана көлік шығады деп жоспарланып отыр. Қосымша келісім шарттар жасалса, бұл санда едәуір өсетіні анық. Айта кетері, Ravon-ның R3 модельдері қазақстандықтарға келесі айдан бастап қол жетімді болады.
Ауди ТТ-ға қош бол дейміз. Спорт купенің бұлыңғыр болашағы жайлы Ауди AG директоры Брэм Шот хабарлады деп мәлімдейді Колеса. Жуырда өзінің жеке дерек көздеріне сүйенген Аутокар порталы Ауди AG компаниясының ТТ үлгісінің келешегі туралы алаңдап отырғанын хабарлаған болатын. Оған басты себеп сегмент табысының төмендігі. Инсайдерлер берген бұл ақпаратты Ауди AG директоры Брэм Шот жоққа шығармады. Оның айтуынша, марка ТТ үлгісін алмастыратын әлденені дайындап жатқан көрінеді. Сөздің не туралы екенін топ-менеджер ашып айтқан жоқ десе де, кейбір деректерге сенсек, бұл 4 есікті лифтбэк болуы мүмкін. Концепт түріндегі соған ұқсас көлікті Audi 2014 жылы Париждегі автосалонда көрсеткен еді. Америкалық V8-і бар вьетнамдық кроссовер. VinFast компаниясы Женевада BMW X5-тің базасында жасалған кроссоверін көрсетті деп хабарлайды Колеса. 2018 жылдың қазан айында Париждегі автосалонда вьетнамдық VinFast брендінің алғашқы кроссоверы көпшілік назарына ұсынылған еді. Дизайнын италиялық Pininfarina ательесі жасаған көліктің негізінде BMW технологиялар мен компоненттері жатыр. Араға 6 ай салып, Женевада компания кроссовердің люкс түрленімін жария етті. Сырттай көлік агрессивті бастырғымен өзге біліктермен және аласа отырысмен ерекшеленеді. Алайда басты ерекшелік қақпағы астына жасырылған. Жол талғамайтын көлік 2 литрлік N20 турбо мотор арқылы емес 455 аттың күшімен 624 ньютон-метр күш сәтін беретін 6,2 литрлік атмосфералы V8 арқылы іске қосылады. Қозғалтқыштың қандай қораппен жұптаса жұмыс істейтіні айтылмады, дегенмен оның автоматты болатыны анық. Өндірушілер моторды Chevrolet көлігінен алыпты. Дәл сондай V8 Corvette және Camaro SS көліктерінде де орнатылған. 2020 жылы марканың ТМД елдерінің нарығына шығуды жоспарлап отырған ескерсек, люкс V8 үлгілерін біздің жолдардан да көріп қалуымыз ғажап емес. Mercedes Maybach негізінде жасалған жаңартылған Brabus 900 көлігі таныстырылды. Презентация Женевадағы автосалонда өтті. Тюнинг ательенің мамандары оған фирмалық аэродинамикалық бастырық орнатып, салонын былғарының анағұрлым қымбат түрлерімен әрлеген. Дегенмен мамандар көліктің тек сырт келбетін өзгертумен шектелмеді. Олар қақпағасындағы 621 күшке ие 6 литрлік V12-ге де жаңғырту жасаған. Агрегаттың көлемі 2 литрге артса, ал қуаты 900 ат күшіне және 1500 ньютон-метр айналу сәтіне дейін көбейген. Бұл үстеме жұмыстардың темір тұлпар құнын арттырғаны анық әрине. Егер әдеттегі S650-дің бағасы 200 мың доллардан басталатын болса, Brabus 900-ді алу үшін 500 000 еуроға жуық қаржы жұмсауға тура келеді. Toyota Corolla-ның кросс нұсқасы пайда болды. Атауында трек қосымшасы бар универсалда Женевадағы автосалонда таныстырылды. Үлгінің әдеттегі көліктен басты ерекшелігі 20 мм-ге үлкейген жол саңылауымен айналдыра жасалған пластикалық қорғаныш бастырғында. Аталған ерекшеліктерден бөлек Toyota өз өніміне 17 дюймдік дөңгелектер орнатып, бірегей интерьер жасапты. Осы тұста айта кетер бір жайт, Corolla Track тек жапониялық маркетологтардың төл туындысы емес. Бұл жоба Track Bicycles деп аталатын велосипед шығаратын компанияның маркетологтармен бірлесіп жасаған өнімі. Corolla Track 1,8 не 2 литрлік бензинді мотордың негізінде жасалған гибридті күшті құрылымдармен жабдықталған. Агрегаттар 122 және 180 аттың күшін береді. Авиа, авто және темір жол техникаларына қатысты өзге тың ақпарда хабар 24.kz сайтынан іздеп табаластар. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман.